Алопеция бастың түкті бөлігінің ішінары немесе толық қасқабастануға алып келетін патологиялық күйі. Ерлерде де кез келген жастағы әйелдер мен балаларда да пайда болуы мүмкін. Тек ауруға әртүрлі жағдайлар себеп болады. Егер ер адамдарда шаштың жаппай түсуі байқалса, әйелдердің шашы сирейді. Алопеция диагнозы қойылғаннан кейін оны емдеу дәрі-дәрмектерді, физиотерапиялық процедураларды тұтынудан бастап, шашты ауыстырып орналастыруға дейінгі әдістермен жүзеге асады. Статистикаға сүйінсек, тұрғындардың 75% шашқа байланысты қиындықтармен күреседі. Бұл мәселе ересектермен қоса балаларды да мазалайды. Трикологқа жүгінген 100 адамның 10-ы шаштың әлсіреуі және қайызғақтану сынды сұрақтар бойынша қаралса, қалған 90% шаштың түсуін ретке келтіру үшін барады. Да, действительно. Иә, расында да бізге трихологиялық мәселелермен жүгінетін емделушілер соңғы уақытта көбейді. Емделушілер де шаш түсіміне айтылатын шағымда көп. Бұл андрогенетикалық алопеция, бұршақты алопеция немесе симптоматикалық алопеция сияқты салмақты проблемалар болуы мүмкін. Я болмаса шаштың, бастың түкті бөлігінің тиісті күтімін жасамағаннан, стресстік жағдайлардан, әртүрлі микроэлементтер мен құнарлы заттардың тапшылығына байланысты туындайтын проблемалар. Медицинаның жекелеген саласы ретінде трихологияның пайда болғанына көп бола қойған жоқ. Өткен ғасырдың соңында қалыптасты. Ол шаштың құрылымы мен өсімін және соған байланысты ауруларды зерттейтін дерматологияның бір саласы. Трихология? Трихология көп факторлы ауру. Оны қазір аутоиммундық аурулар қатарына жатқызады. Яғни ауырған адамның иммунитеті өзінің шашымен күреседі. Қазір неліктен жиіледі десеңіз, бұған аутоиммундық аурулардың көбеюі себептер еді. Шаш ешқашан өзінен өзі түспейді. Қазірде трихологтар 300-ден астам аурудың атын атай алса, солардың барлығына қандай да бір деңгейде шаштың түсуі мен қасқабастану симптомы тән. Осылайша алопецияның тиімді емдом шараларын тағайындау үшін оның пайда болуына негіз болатын басты себепті мейлінше нақты анықтауға тырысу керек. Шаш фолликулдарының жай-күйіне ішкі және сыртқы жағымсыз факторлар әсер етеді. Сыртқы факторларға қатты күйзеліс, бас терісінің механикалық зақымдануы, агрессивті химиялық компоненттердің әсері жатады. Ішкі факторлар гормоналды фонның іркілісі, созылмалы инфекциялық аурулар, метаболизмнің бұзылуы, тұқым қуалауға бейімділік, жүктілік пен босану. Если мы говорим с вами о... Шаштың түсуіне себеп болатын өзге жағдайларды атасақ, онда оларға әртүрлі қалғанша бездің аурулары сынды эндокринологиялық проблемаларды, әйелдің репродуктивті жүйесінің эндокринологиялық бұзылуларын, аутоиммундық ауруларды жатқызуға болады. Осылардың да салдарынан шаш түседі. Сондай-ақ күнделікті өмір қарқыны, яғни дұрыс тамақтанбау, ұйқының бұзылуы, микроэлементтерді, дәрумендерді жеткілікті түрде тұтынбау да осындай мәселенің тууына, яғни шаш трофикасының бұзылуына, сәйкесінше оның түсуіне себеп болады. Алопецияның бірыңғай көрсеткіштері жоқ. Аурудың туындау себебіне қарай андрогенді, симптоматикалық, себореялық, ерте немесе ұяшықтанған алопеция деп бөледі. Шаштың түсу формасына қарай жаппай, аралас және ошақты деген түрлері бар. Бұл генетикалық та фактор болуы мүмкін. Мысалы, егер ерлер арасындағы андрогенетикалық алопеция туралы айтар болсақ, онда ол тұқым қуалайтын фактор. Ол атадан балаға, ұрпақтан ұрпаққа беріледі. Өкінішке қарай әр буында бұл ауру жасара түседі. Яғни атасында андрогенетикалық алопеция 50 жасқа келгенде пайда болса, оның баласында 40 жасында, ал немересі 30-ға келгенде шалдығады. Яғни жыл санап бұл кесел жасара түседі. Туабітті алопеция сирек кездеседі. Шаштың толықтай жоқ болуымен немесе сиреуімен білінеді. Әдетте ол тырнақ пен тістердің дистрофиясы сынды эктодермалық немесе тері ақауларымен қатар жүреді. Андрогенетикалық алопеция бұл қасқабастанудың ерлер мен әйелдерде айтарлықтай жиі ұшырасатын типі. Қасқабастанудың барлық түрінің 95% құрайды. 30 жас шамасында әрбір үшінші, 50 жаста әрбір екінші ер адам осы дертке шалдықса, 80 жастағы қарттардың 80%-ның шашы сусылдап түседі. Әйелдерге келсек, ерігі шаш үлгісі нәзік жандардың 20-40%-ға дейінгі бөлігінің жүйкесін жұқартады. Бұл
Бүгінде Қазақстанда алдыңғы қатарлы мамандардың әртүрлі зертханалық жұмыстарды пайдалану арқасында жүзеге асатын инновациялық диагностика әдістері енгізілген. Олар шаш ауруының қазіргі таңдағы жағдайын талдауға және нәтижелі емдом шараларын тағайындауға, бірақ ең алдымен алопециясының пайда болу себебін анықтауға мүмкіндік береді. Сейчас мы с вами проведем диагностику. Қазір біз бастың түкті бөлігінің, сондай-ақ әрине шаштың диагностикасын жүргіземіз. Мына трихоскопия әдісімен трихоскоп атты арнайы аппараттың көмегімен жүзеге асырамыз. Аппаратом, трихоскопом. Емделушіні кешенді тексеруге гормоналды фондағы қалқанша бездің қызметін зерттеу және қандағы ерлер гормонының деңгейін анықтау, иммундық жүйе функциясының бұзылуын бағалау және тоқтату үшін қан талдамасын жасау жатады. Трихограмма сондай-ақ микровидео диагностика шаштың өсу және тоқтау фазаларындағы санын нақты дәлдікпен салыстыруға мүмкіндік береді. Прогноз благоприятный, общий. Негізі көңіл көншітерлік болжам жасауға әбден болады. Оның денсаулыққа зияны жоқ. Тек косметикалық әсері болуы мүмкін. Қандай да бір психосоматикалық ықпалы бар. Ұяшықтанған ошақты алопеция пайда болады да қайта жазылып кетеді. Ал енді әмбебап алопеция жайлы айтсақ, бастағы ғана емес, беттегі, денедегі түкті қабат жойылады. Яғни емделушінің психологиялық жағдайы өте үлкен рөл атқарады. Бұл ретте психотерапевтің көмегіне жүгінген артық болмайды. Беседовать, может быть, даже психотерапевта подключать. Шаштың сиреуі және түсуімен күресу үшін трихолог дәрігерлер бұл мәселені шешуде нәтижелі құрал бола алатын бірнеше әдісті пайдаланады. Терапевтік әдіс – емдік сусабындар мен лосьондар. Дәрумендік минералды дәрі-дәрмектер қабылдау түріндегі үй жағдайындағы емдом шараларын таңдау. Бұл әдіс шаштың енді түсе бастағанында ғана тиімді әсер етеді. Хирургиялық әдіс шашты ауыстырып орнату арқылы жүзеге асады. Бұл әдіс шаштың мүлдем өспей қалған кезінде қолданылады. Плазма лифтинг, тромбоциттер, витаминдер, ақуыздарға бай плазмалық концентрат әзірлеп, тері астына егуге негізделетін инновациялық процедура. Косметология сейчас применяется. Косметологияда инъекциялық процедуралар, тромбоциттермен байыту, мезотерапия әдісі, плацентарлы дәрілерді, плацента экстрактілерін егу сынды стандартты емдом шаралары қабылданады. Дегенмен ең соңғы медицина жетістіктерінің бірі емделушінің стромалы тамырлы фракциясын енгізу. Бұл не десеңіз, пациенттің өзінің майлы тіні алынады. Мысалы, хирург оны іштен алсын делік. Содан соң алынған майлы тін центрофугаланады да жасушалар бөлінеді. Бұл жаңа жасушалар инъекциялық түрде немесе беттің терісіне, я болмаса бастың түкті бөлігіне енгізіледі. Бұл жасушалар жаңа жасушалардың пайда болуына, содан соң шаштың өсуіне ықпал етеді. Будут нам давать рост новых волос. Дерматологтардың табалдырығын тоздырмас үшін аурудың алдын алған қашанда тиімдірек. Шаш түсуінің алдын алу, сау шаштарды нәрлендіретін шаш фолликулдарын нығайтудан, бас терісін сыртқы зақымдардан қорғаудан тұрады. Алопецияның алдын алудағы маңызы жоғары шара ағзаның толыққанды саулығын қолға алу. Себебі ас қорыту жүйесінің үйлесімді жұмысы шаш тамырларын дәрумендер және минералдармен байытуға көмектессе, психологиялық ұстамдылық шаш фолликулдарына іргелес жүйке тамырларының қалыпты жұмысын қамтамасыз етеді. Ал жүрек қан тамырлар жүйесінің саулығы бас терісіндегі қанның белсенді микроциркуляциясын қалыптастырады. Профилактика общего состояния, да? Мұның алдын алу үшін ағзаның жалпы күйінің саулығы керек, яғни денені шынықтырған жөн. Күйзелісті, жүйкеге күш түсіруді болдырмауға тырысыңыз. Дәрігердің кеңесімен дәрумендер қабылдаңыз. Врача обязательно. Шампуни, косметические средства. Косметикалық заттар әрине әсер етпей қоймайды. Емделуші шаш күтімінде оларды тұтынуы тиіс. Бірақ тек қана косметикалық заттармен даму барысындағы ауруға ықпал етуге тырысудың қажеті жоқ. Сондықтан кәсіби көмекке жүгінген жөн. Және сол көмекті қабылдауға дайын болу керек. Шаш және бас терісінің аурулары жайсыздық тудырып, өзіңізге деген сенімсіздіктің күшеуіне, психологиялық проблемалардың пайда болуына ықпал етеді. Бір қызығы, адамдардың бәрі бұл мәселені алғашқы кезеңде ақ шешуге тырыспайды, мән бермей жүре береді. Айта кетейік, емдом шараларын өз бетінше жүргізген тиімсіз әрі зиянды болуы мүмкін. Себебі олар алопецияның түпкі себептерімен күресе алмайды. Бастысы аман сау болыңыз.